Қазақ қызы халықаралық алтын мұра ханымы титулына ие болды. Елордалық Баян Шаймарданова Таиландта өткен байқауда қара жорға биін билеп, әлем халқына ұлттық киімімізді паш етті. Қонақтарға тақия сыйға тартты. 60 қатысушының ішінен топ жарып биіктен көрінді. Айта кетейік, Баян Шаймарданова осыған дейін Алматыда өткен Еуразия топ ханым байқауының гран-приін жеңіп алған болатын. Ұлттық дүниені әдеме өзімнің ойымдағыдай шығаратындай дизайнер іздедім. Сол дизайнердің ретінде Раушанды таңдадым. Ол кісі маған 65-70 сантиметр биіктігі, жаңа керемет өзіңізге көрсеткен күндікті тігіп берді. Ол күндік киелі күндік деп атады өзіміз. Өйткені неге киелі? Енді 60 мемлекеттің ішінде сахнаға шыққан кезде, мировой сахнаға, подиумға мен ана күндікпен жүрген кезде танымайтын залда Қазақстан деп енді шапалақтап құрметтеген кезде танымайтын залдағы кісілер өте бір керемет бір әсер болды.